Мені шайымызды қайнат. Күннің суығында ыстық шайдың орны бөлек қой. Армағайын, эфирде Олжа хабары. Біз бүгін Лепсі өзенінің төменгі сағасындағы тас деп аталатын жағалауға келдік. Таңғы балық аулаудың қарекеті ыстық шай мен қармақ құрастырудан басталды. Лепсі өзенінде балықтың түрлері көп. Ақ балыққа да, жыртқыш балығына да қармақ салуға болады. Әсіресе мына біз отырған сарқырамада тіпті балықтың түрлері көп десек те болады. Оған қоса Балқаш көлінде жақын, небары 40 шақырым жерде көлден көтерілген балықтардың барлығы осы сарқырамаға келеді. Тіпті кейде бұдан да жоғарылап кетіп жатады. Қазір енді күн суытты, ақ балықтың қозғалысы әлсіз. Бұл уақытта олар тереңдеп кетеді. Ал енді қазір осы жерден енді көксерке жатқыш балығын ауларымыз деген ойдамыз. Бүгін біз жылтырауыққа мен мынандай қармақтарды қолданамыз. Лақтырғанға ыңғайлы, жеңіл, ұзындығы 2,40. Меніңше осы мына Лепсі өзеніне бұл қармақ өте ыңғайлы болады лақтырғанға. Бұған қазір енді орағышын кигіземіз. Қармаққа жылтырауық салып пайланғаннан кейін орағышқа да ақша аяудың қажеті жоқ. Орағыштың кәдімгі салмағы бар. Сондай бір сапасына мән берген дұрыс. Себебі кейде ірі балық түскен кезде арзан орағыш болған жағдайда мына орағышыңызды шашып жіберу мүмкін, сындырып тастау да мүмкін. Дәл солай қармақтың сабына да аса мән берген дұрыс. Мына менің бүгін қалған орағышым мынандай болды. Толықтай темірден жасалған. Салмағы әжептәуір. Әр хабар сайын қармақ құрастыруды көреміз ғой. Қайта-қайта көрсете бергенше одан да тезірек балық аулайық деп тағат таппай отқан боларсыздар. Бірақ құрметті көрермен, жаңадан қармағын алып өзеннің жағасына келген бауырларымызға аз да болса пайдамыз тисін деген оймен қармақ құрастырудың түрлерін көрсеткенді жөн санадық. Міне, орағышымызды қармаққа іліндіріп қойдық, жақтылап тартып қойдық, түсіп кетпейтіндей. Астыңғы жағынан міне орағыш екі жетіне киіледі де, астынан бұрап тартып қоямыз. Өткенде де айтып кеткем, орағышы әркімге әрқалай, кімге қалай ыңғайлы, солай қолдануға болады. Маған, мәселен, бала кезімнен үйренгенім сол жақтан, яғни құлағын сол жақтан ұраған. Кейбір балықшылар оң жағына қояды. Жаңадан салған кезде орағыштың алдыға да артқа да айналып тұрады. Тек қана бауды орау үшін мына шөппесін тартып қоясыздар. Болды. Тек бауымызды жинайды. Оған енді бауымызды ілеміз. Бауды мен мынандай өлшеммен алдым. Яки жапондық өлшем бойынша 0,14. Кәдімгі жіп десек те болады. Бауымызды орағышқа жинап алдық. Енді мына бір жақ басын сақиналарынан өткіземіз де сақиналарынан өткізіп болғаннан кейін басына бүгін біз жылтырауықтың түр-түрін пайдаланамыз. Онымен қоса силикондық, яғни
резинге балықтарды байланып көреміз. Әйтеуір біреуіне қабар. Жылтырауықты ауыстырып тұруға ыңғайлы болу үшін мынандай элемент алеміз. Балықшылар бұны көбіне карабин деп біледі. Бұл өте ыңғайлы нәрсе. Жылтырауығыңыз айланып тұра береді. Ауыстырғанға да ыңғайлы. Бір жақ басы шешіледі. Жылтырауықтың басының өзінің бір сақинасы болды, сол сақинасын ілесе сақ болды. Оны алдымен мынан жақсылап бауға тартып байлап алу керек. Бауымыз шешіліп кетпеу керек. Бұл жерден өздеріңіз көріп тұрсыздар, сарқыраманың асты. Әрі балық жоқ емес, бар. Жоқ дегенге мен өзім сенбеймін. Себебі бұл жаққа балықшылар өте көп келеді. Бірнеше рет тіпті шимақтап байлап тастадым, шешіліп кетпесін деп. Қазір енді әрі балық тұсқап тағы да шешіліп қалып жатса, іштей бір өкініш болады ғой. Мынандай балықты пайдаланамыз ба? Жоқ. Енді жылтырауық темірді салып көреміз. Қайсысының түр түрі бар бұлымыз. Алып келдік. Мынау ағысы қатты жерге салуға болады. Мына балықты да, мына жылтыр темірді де. Мына жылтырауық салмағы жеңілдеу. Мына ағысы баяу жерде, яғни иірім жерге салу керек. Онда қазір көреміз көп. Кешке дейін уақытымыз бар, ертеңінде уақытымыз бар. Қазір балық салып көреміз ғой бірінші. Мында бәрі дайын болды. Енді жаңа қармағымызды сынап көрейік. Ас шөптесін қойдым, шалаңдар жабыс қапты. Мына жақтың асып тастақ бір жағынан. Ілініп қалып жатыр. Абай болу керек бақтырғанда да. Енді бір жылтырауымыздан айырылып қалдық. Қазір енді қайтадан балық салғанша одан да мынандай жылтырауықты салып көрсем ба деп тұрмын. Бұл суға түскеннен кейін жаңа судың ағысымен бұл үнемі қозғалыста болады, айналып тұрады, яғни бір тығыз шығып тұрады. Бұны да салып көрейік, қалай болады екен. Біздің бүгінгі мақсатымыз бәрін тәжірибеден өткізу. Көрдіңіздер, жағада бәрі тас-тас. Қармағымыз, бауымыз суға да, жағаға да ілініп. Аздап кішкене бір ыңғайсыздау. Әзірге балық та қапқан жоқ. Тағы да ілініп қалды. Қап. Жоқ, бұл жолы шығарып алдым. Тағы да ілініп қалды. Бірақ осы жерге балықшылар келіп жылтырауықпен де жаңағы резеңке балықпен де аулап жүрдік. Олар қалай екен? Әлде
көбірек жылтырауықтарды алып келу керек шығар бұнда. Тағы бір жылтырауымды судың түбіне жібердім. Әлініп қалды, қармағым үзіліп қалды. Бұл жағдай бірнеше рет қайталанды. Білмеймін, орнын ауыстырамыз ба, қайтеміз. Көрейік енді аяғынан бақылап. Абылай, абылай! Қара ұстадым. Қармақтың басын қалай қозға батыр. Тартысты қара. Балық салғанымыз дұрыс болыпты, мына қараңыздар. Патсы, неде торды беріп, мына шығарып. Ай, жүзіп алдық! Ай, әкең. Торды беріп деп айтып үлгермедім ғой саған. Көрер жарығы бар балық екен. Жіберіп алдым мен. Шамамен бір осындай көлемді байқадым мен. Қабат деген ай. Қазір міне, мынандай қызыл басты балыққа түсті. Ертеңгісін лақтырғанымда қаппаған еді. Одан кейін жылтырауықтарды көрдім. Бірнеше күн көрдім, қаппады. Қайта салғанды, сала салған сәтімде бірден қапты. Қазір тағы да салып көрейік, байқап көрейік. Бұл жолы қармағын ділдім енді. Енді қалай болады екен? Жылтырауықтың бәрін судың түбіне жібердік. Басқа жерге орын ауыстырмақ кеп тұр, бірақ мына табиғаттың көрінісі шынымен енді ғажап та, кеткім келмей тұр. Қарап тұра бергім де келеді. Оның үстіне міне өздеріңіз де көрдіңіздер, балық та қауып жатыр. Жоқ, осы жол әйтеуір. Құдайға шүкір шығарып алдық. Үзбедік. О, мына балық түскен сияқты тағы да тартып жатыр, тартып жатыр. Негізі балық түскен кезде оны жағы әбден шығарып алмай, эмоцияға беріліп, қандай да бір қатты дыбыстарды шығарып, бұның қажеті жоқ, себебі балықты үркітіп аламыз. Абылай, қайдасың енді, абылай? Абылай, қайдасың? Тағы да біреуін шығарып. Әйтеуір дейді қолға түседі. Құрақтан күші дейді. Салмағы шамамен бір жарым екі кері болады. Көпшілікке жерек деген атаумен белгілі балықты көбі ақмарқа, аққайнармен шатастырады. Негізі ақсыла, бұл тіршілік иесі тұқы-тұқымдасы. Әдетте тұқының балықтары жыртқышқа жатпайды. Бірақ ақсыланың ерекшелігі жыртқыштардың қатарында. Енді мына қызыққа қараңыз. Өзгесіне қарағанда бұл балықтың ас қорыту бөлігі болмайды. Іш құрылысында түтік тәрізді қуыс болады. Сондықтан жеген асы бірден қорытылып кетеді де зат алмасуы тез болғандықтан үнемі қорегіздеумен болады. Ұсақ балықтар ғана емес, өлексе мен жәндіктер де ақсыланың азығы. Ауыз қуысында тістері болмайды, тек жұтқыншағында бірнеше өткір тістері бар. Жотасы көкшілдеу, екі бүйірі ақшыл сұр түсті. Жүзбе қанаттары қызыл және сұр түстес болып келеді. Ең үлкенінің ұзындығы 1 метрден асады. Салмағы 12-13 келіге дейін жетеді. Аналықтары 3 жасында уылдырық шаша бастайды. Көктем, күз айларында белсенді болады. Міне, өздеріңізде куә болдыңыздар ғой. Судың асты тастақ. Жалпы айтқанда лепсіге келетін болсаңыздар, әсіресе мына тасқа келетін болсаңыздар, өздеріңізбен бірге батырғышты, жылтырауықты және силикон балығын көбірек аямай ала келіңіздер. Бізді көрдіңіздер ғой, бәрінен айырылып болды. Бұны әдеттегідей тыныштық қайта. Мүлдем қаппай қалды. Екеуін жіберіп алдық. Біреуін аулатық әне, қорымызда жатыр. Он шақты жылтырауықпен балықты судың түбіне жібердік. Орын ауыстырып, аққұртпен жүгерін салып көреміз ба деген ойға келдік.
Мына жердин агысы катты. Ак курт менен жүгөрү салууга келбейт. Оң үстө көрүп турсуздар. Асты тастак. Кайта-кайта алынып калып жатыр. Батырышта алынып турган газар лактырсак. Орын ауыстыргандан бурун жалпы өзөндөн эмес көлгө барсак па деген ойго келип отурук. Балкаш бана айтып кеттим. Алыс эмес, шакырым не бары 40 шакырым жерде. O jaqta da bir bayqap körsek bolat. Qazir endi kun suwup ketdi. Aq balıqlar tereñdep ketdi. Özenden taban nemese sazan, mönke balığını avlaw eki talay. Мына азыр биз Балкаш көлүнө келип жеттик. Дәл айтатын болсак, Алматы облусу менен Караганды облусунун шекарасындабыз. Мына Балкаш көлү көз алдымызда. Балкаштын шыгыс бөлүгү десек де болот. Караңызчы кандай керемет. Мына карап туруп шыгы ыры көрүнбөйт. Керемет. Азыр сууга барып күн батып кететин сыякты. Осы жерден балык аулап көрөмүз эми бизди. Осында алып келген орман шаруашылығы қызметкері. Мәштеміз құмға тұрып қап жатыр. Үйтіп-бүйтіп бірақ шығарып алдық. Ал енді балығы қалай екен? Бірге білейік. Қазақ таласының қай жеріне барсаң да көз тояды. Соның бірі біз келген Балқаш көлінің осы тұсы. Қарма ұстап балық қуған біз ғана емес екенбіз. Сұрастырсақ, бұл балықшылар бір күн бұрын келіпті. Тұмжық деп отыр. Табиғатта тазалық бірінші орында. Жанымыздағы жол сілтеуші орман шаруашылығының қызметкері Александр бұған дейін бізге айтқан сақтық шарасы қоршаған ортаны ластамасынды ескертпелерін оларға да айтып жатты. Күн еңкейді, кеш қарайды. Қармақтар әзірге үнсіз тұр. Енді кешкі асқа өзеннен аулаған олжамыздан дәмді ас әзірлеу керек. Балқаш кезіктірген жаңа таныстар табиғат атты мейрамхананың таптырмас аспаздары екен. Сегодня можно приготовить с этой рыбы необычное блюдо, да? Ну как необычное? Наоборот, обычное. Обычное, да? То, что готовится всегда на рыбалке. А, понятно. А в домашних условиях такое не приготовишь? Нет, в домашних условиях это не то. Вот интересно. И что же это? И что за блюдо? Как это будет? Вот ну, смотрю, знаю, фольга. Как оно называется, мы просто приготовим. Берем фольгу пищевую, обыкновенную. Рыбу чистить не будем, да? Чешуя остается. Нет, чешуя остается. Это как? Вот, ложим рыбу. Ну, из маринадов обычно то, что есть под рукой. Лук, приправа. Кетчуп, майонез. Ну, обычно, что с собой берешь на рыбалку. Вот, сейчас мы ее замаринуем. Вот мы ее уже почистили, получается. Давайте я лучше почищу лук. Давайте. Вот, просто колечками его порежьте. Колечками порежьте? Просто, да? Как обычно? Да, как обычно. Маринад классический. Посыпаем рыбку. Теперь открываем. Промазываем. Можно? Да. По-одному неудобно. Да, конечно. Укладываем, внутрь, да? Мы укладываем лук. Лук тоже дает свой специфический вкус. Немножко выдавливаем майонеза.
Ну, это каждый приготавливает по-своему. Немножко берем кетчупа. Все. И вот теперь внутри все это промазываем. Давайте. Вот так, да? Да. Это можно есть. Рыба у нас готова. Берем. Просто заворачиваем в фольгу. Все. Теперь это все дело. У нас горит костер. Мы угли раздвигаем и ложим просто рыбу туда. Отлично. И сколько минут она будет прожариться, Олег? Ну, обычно рыба готовится 20 минут. И все, ей хватает. Картошка 30 минут, рыба 20 минут. Вот как. Снимаем простой костер, да? Опа. То есть уже закопаем ее, да, сейчас? Сейчас, подождите. Вот, небольшой костер. Хватает обычно. Берем вот так, оп, ложим рыбу. И минут 20 простоите еще. Да, минут 20. Вот угольками просто подкладываем. Ей хватает жару, собственного жару, чтобы... А сверху не надо, не да? Не надо. Снимаем? Да. Все, давай. Вот рыбка наша. Так, только аккуратно, да, что? Да. Вот сейчас мы аккуратненько, я вот так вот приподниму. Смотри, какая. Ой, запах, кто такой? Да. Ну все. Посередке держи, чтобы не упало. Да. Вот. Через неделю. Ну, чтобы не переломилось оно у вас. Да, все. А? А я уроню все, что-то потихоньку, аккуратненько. Вот так. Я уроню ее сейчас. Не уронишь, давай неси на стол. Неси, керемет болып тұр. Қазір енді қуатып алмасын болды енді. Енді табиғат аясын осылай болады бәрі. Петр, вы постоянно, да, так готовите? Да. Вот честное слово. Ух ты, какой аромат. Я чуть-чуть испортил вид, да? Нет, нормально. Обалденный вкус. Обалденный. Мінекей, құрметті көрермен, бүгінгі аулаған олжамыздан осындай кешке дәмді ас әзірледік. Енді таңғы баулы аулауға дейін аздап тынығып аламыз. Тағы да қанжығамыз майланар. Бұл жолға таңғы көрініс ерекше. Қараңызда шыққандай керемет, е? Жағалаудың барлығы тас-тас. Оған мына соғылған судың толқыны. Бір теңіздің жағасында тұрғандаймыз. Балқаш көлінің шығыс жағалауы осында екен. Кеше түнде ақ балыққа қармақ салып көргенбіз. Еш нәтиже болмады. Енді таңғы балық қалай болады екен? Байқап көрейік.
Azap jel көтөрүлдү. Энди калай болар экен? Бизде жага ауыстырдык. Мындай бир керемет өткөл тауып алдык. Ар жагабыз алмектин басына жүгөрө салдык. Энди бисмилла деп бактырайык. Камыска карай жакын тастадым мен. Жүгөрүн орнуна шылаушун салып көрөйүкчү. Бар, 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 бар. Түсті. Уақып балық соқысына қарағанда. Қара көз, қара көз. Қара көз балығы. Өке, қараңыз. Қара көз балығы болсын. Салынды, салынды. 300-400. 300-400 грамға жоқтайды. Соқсына қарағанда кішкене уақып алып қойдым. Қара көз бал. Желді көтеріп кетті. Аздап мазамыз кете бастады енді. Балық алып алдың бұл заңдылығы. Ауа райы. Деп ойдағыдай бола бермейді. Кішірек қара көз бал. Я бұларды жіберу керек. Бірақ мен қазір торыма жинап алайын, артынан кейін жібереміз деп. Абылай, абылай, ірі балық сияқты. Қазір тағы да жіберу болса. Дайындатпай. Жоқ, жоқ. Мына қараңыздар. Ақ қайран балығы мына. Әлмектің басында шабақтарды салып көрмедім мына. Қараңыздар қандай керемет. Сәл болмағанда жіберіп алады дедім. Балығым алып шыға алмай қалдым ғой. Бұл мен я суға түсіп кете жаздадым мен. Әлмек жұтып қойыпты ғой. Қандай керемет, қараңыздар. Шамамен салмағы 1,5 2-ге жетпейді енді. 1 келіден асады. Бұны енді алуға болады. Олжа деп осын айт. Өздеріңіз байқағандай, желдің арты дауылға айналып барады. Төбемізден қара бұлтта төніп келеді. Арты жаңбырға айналары сөзсіз. Қармақта үнсіз қалып қалды. Енді шаңғы шығып жолға шығуымыз керек. Біздің бүгінгі олжамыз мынадай. Жаман емес. Ақ қайран балығы да бар. Қара көз балықтары да бар. Уақтарын жібере салайық. Обалғынбай. Олай болса құрметті көрермен, біздің сапарымыз осымен тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.